Алматыда үш адам ажал құшқан автобус апатына қатысты сот ісі аяғына жетті. Жүргізушіні соққыға жыққан Дархан Ахмеджанов 8 жылға бас бостандығынан айырылды. Әрі зардап шеккен бір отбасыға 11 миллион теңге, екіншісіне 10 миллион теңге төлеуге міндеттелді. Жарыс сөзден басталып, көп ұзамай үкім шыққан сот отырысы жайлы тілшіміз Нұртілеу Жылқышбай айтып берсін. Бір айға созылған сот отырысы бүгін аяқталды. Жарыс сөзде сотталушы Дархан Ахмеджанов бұзақылық жасаған мойындады. Бірақ адам өліміне алып келген апатқа кінәлі емеспін деп отыр. Сөз соңында кезек-кезек бәрінен жылап тұрып кешірім сұрап шықты. Түсінем, сіздерге өте ауыр. Сіздермен бірге менің де жүрегім ауырып. Қайғыларыңызға ортақпын. Мені кінәлі деп танып жатсаңыздар, кешірулеріңізді сұраймын шын жүректен. Бүгінгі отырысқа жол апатынан зардап шеккен жақ төрт көзі түгел қатысты десе болар. Бір аяғынан ақсаңда балдақпен шыққан Виктория Ли бар. Автобус жүргізушінің де кінәсі бар екеніне сенімді. Произошла из-за 100 тенге неоплаченных. Төленбеген 100 тенгенің кесірінен қаншама адам ажал құшты. Бірақ автопарк пен автобус жүргізушісінің бұл оқиғаға дым қатысы болмай шықты. Денсаулығыма зардап келген үшін мен соңына дейін моральдық және материалдық шығынды өтеуін талап етем. Сот отырысында автопарк директорының орынбасары зардап шеккендерге қомақты өтемақы бергенін айтқан. Алайда олардың маған берген сомасы 200 000 теңге. Сондай-ақ автобус жүргізушісі мені сыртқа шығарып, біз жүргізушілермен жабылып ақша жинап, бірнеше отбасыға бердік, ал сізге қаражат жетпей қалды деп айтты. Алайда сот жәбірленушілердің жүргізуші Ермек Шөкебаева мен Думан Транс автобус паркінен моральдық шығын өндіру туралы талап арызды қараусыз қалдырды. Бұл істе Шөкебаева да жәбірленушілердің қатарында. Үш адам ажал құшқан қылмыстық іс бойынша тек Дархан Ахмеджанов кінәлі деп танылды. Ахмеджанов Дархан Маратович Қазақстан Республикасы Қылмыс кодексінің 293 бабы 1-ші бөлігімен 351 бабымен 3-ші бөлігімен кінәлі деп танылсын. Оған Қазақстан Республикасы Қылмыс кодексінің 293 бабы 1-ші бөлігімен 1 жылға мерзімге бас бостандығынан айыру түрінде жазаны тағайындалсын. Қазақстан Республикасы Қылмыс кодексінің 351 бабы 3-ші бөлігімен 8 жылға мерзімге бас бостандығынан түрінде жазаны тағайындалсын. Яғни Дархан Ахмеджанов бұзақылық жасаған үшінде, әрі абайсызда адамдардың өміріне әкеп соққан әрекет үшінде жалпы 8 жылға сотталды. Енді ол жазасын қауіпсіздігі төмен мекемеде өтейтін болады. Сондай-ақ сот әкешесінен айырылған Ерасыл Байдуәлиевке 10 миллион теңге моральдық шығын, ал үш баласымен жесір қалған Айнұр Құсайыноваға 6 миллион теңге материалдық, тағы 5 миллион теңге моральдық шығын өтеуі міндеттеді. Нұртілеу Жылқышбай, Дидар Елеу, КТК, Алматы.